Қазақстан климат жөніндегі Париж келісіміне қол қойды. Біріккен ұлттар ұйымының штаб пәтерінде өткен шара барысында еліміздің сыртқы істер министрі Ерлан Ыдырысов ұйымның бас хатшысы Пан Ги Мунмен кездесті. Ведомство басшысының айтуынша, келісімді ратификациялау биылға жоспарланған және еліміз 2030 жылға қарай парниктік газдардың ауаға таралуын 15%-ға дейін азайтуды өз міндетіне алған. Хотел подчеркнуть, что соглашение вступит в силу. Парниктік газдарды ауаға ең көп шығаратын елдер қол қойған кезде бұл келісім күшіне енеді. Сондықтан оны ратификациялау үйлесімді жүзеге асса, еліміздің үкіметі мен парламенті қолдау білдірсе, Қазақстан келісімді ратификациялаған алғашқылардың қатарында болады. Әрі өзге мемлекеттерге осы оң қадамды жасауға ықпалын тигізеді.